Мына енді білгендер бар, білмегендер бар. Мына біз деген, біз пендеміз деген бағдарламадан келді, хабарласты. Иә, осыдан енді біз пендеміз ғой деген. Бір сұхбат алайық деп едік деп. Соған келісесіз бе деп. Мақұл деймін мен, ата жол болатын болса. Содан мен енді ғана қайта-қайта соны айтты, қалай зираттағын, бәрін енді оның бәрі жазды, қазір қанша жыл халық түсініп жатыр деп. Мен қайдан білейін сондай. Содан келістік, 27-сі күні түсірілетін болды. Содан бірінші күні еді, екінші күні келді, 25-сі күні. Келіп осы жерде тұрып, тағы екеуін біраз камерамен келіп, мен алдын өтін. Мен біраз нәрсені айттым. Енді қайтып айналып келгенде ана ғалым деген жүргізушіге, сендер ана зираттайсың, қайда барасыңдар, соны айтыңын деп. Арыстан бабаға барады деп едім, енді жан жаққа тарайды, әртүрлі өзінің жаңағы өзінің бақыт бағдарлары бар, оны бақуы қазіргі кезде мүлдем өзгерді. Өзің рухани болып қуат жинау ғой деп. Енді соны қанша аласыңдар дейді да ақша. Міне сон. Сосын барып түсіндім, бұлардың мақсаты ана баяғы ескі не кекті қозғау ғой енді. Осындай ата жол алыпта жұрттың бәрін кедей қылып қойып деген. Қазіргі енді осы қазақтың кедейленіп жатқаны сол ата жолына байланысты екен деген соны тағы да. Сосын жарайды дедім, ондай болса мен енді мен неге жұрт үшін жауап беруім керек? Мен өз басым үшін. Мен ана бастадым қалай ата жолынан, қалай жеттім? Бұл менің тарихым ғой енді. Бұл менің тарихым, бұл ата жолында тарихы. Мен осы деңгейге қалай жеттім? Сондықтан осы деңгей тұрғысында мен жауап беремін деп өзіміздің керуеннің тәртібін айттық. Керуендіктен қарыз болатынын біз айттық. Оның бәрі рас нәрсе ғой, болған нәрсе ғой. Кейде керуен шығарамыз, кейде 50-60 қарыз боламыз. Соны балдар арқылы төлейді, сөйтіп осындай тіптен садақа дегенді мен алуды білмегенмін. Апарып мешітке барып бердім, қалтам бөлек салып қойдым. Осылай айтып оны алуға ұнамай қалды. Көп нәрсесі. Ақырында сөйтіп сосын айттым, енді білемін ана ойларың, сендер таяз екен өте деп. Сендер мына халық рухани зерттеуге жүрген жоқсыңдар. Сендер бір анау осындай бір ескі кепті іздеп жүрсіңдер. Бірақ дедім, мына енді сендер ана бір ақымақтарды шақырып аласыңдар сырттан. Сондай сөйтесіңдер де олар келіп кәдімгі ойына келген айтады, сөйтеді де оның артынан олар ертең бәлеге ұшырайды дедім. Бәлеге ұшырайды да айтады, ана кісі қарғады дейді. Біз қарғамаймыз деп. Соны деп ескертіп жібердім. Бірақ бұл мына түсірілімдерім арты дау болады, сонан кейін қайттан сендер 17 күннен кейін қайттан сосын осы түсірілімге келетіндер. Сосын үндемей кеткен. Айтын ол хикмет па, сендер не іздеп жүргенде кетті, сонымен шақырды, бардым. Барсам енді бір жігіт отыр екен, үйіктің онша сөйлескен жоқпын. Сөйтсем сол енді бас кейіпкер екен, рақым деген. Ол айтады, мен дейді бала кезімнен ауырдым, осындай түрлі бір соған дейді, мені отырамын да дейді, кетіп қаламын дейді, мені алып кетеді да мектепке оқытады дейді. Мектепке оқытты, неше түрлі соған сөйтсем дейді, былай оянған кезде мен сырттағы басқаша көрінемін дейді. Бірақ мен өзім дейді қыдырып келемін дейді сондай кезде дейді. Қыдырамын, соны біраз әйтеуір бір хикметтерді айтты да, енді ол анығанда арпалыс қой ақ мен қараның. Маған ақыл айтады дейді, ақсақал келеді дейді, осындай екен, сондай біраз нәрсе. Сөйтіп жүріп ана сөйтіп әйелінен сұхбат алған екен, сөйтсе әйел анау кейде дейді 40 күн дейді, маған 40 күн отырасың үйреншіп 40 күн отырмын дейді. Сон әйел аңдып жүреді сырттан, адам кіргіздірмейді, кейде дейді сосын сөйтіп жүріп арақ ішіп қоямын дейді анау. Оның бәрі сұрау ғой. Сөйтіп сөйтіп осы туралы талқыланды. Талқыланғаннан кейін оған енді пікір айтылу керек. Бір психолог әйелінен шалбар киіп алған кәдімгі жабайы тұр. Мен психологпын дейді да оны. Оның бәрі қиялдан ол. Бұның бәрі сен ана неге психологқа көрінбеген жерің бар еді. Сөйте сөйте ол ата жолына бардың ба деген. Я бардым деді, зираттадым деді. Сосын енді бата алдың ба деген шықты солай. Осылайсына ана суырттақтан тартып келді, біздің ата жолына келіп тіреді ғой барын, бәрін айналып келгенде. Бұлар зираттап, соны қанша ақша бердің деген келді. Аққу деген сосын енді баяғы мен немді көрсетті, осы жерден түсірген бір ғана нені көрсетті да, сосын барып менен бастады. Ал мен айтып бұны енді алдында айттым, енді мен бұрын ішінен рахмет айтып кетейін. Бұл ата жолының тарихында бірінші рет дедім сендер бастап осында. Осыны рахметтен шақырдыңдар дедім. Бұрын әшейін көшеден ұстап алып, сөйтіп барып әйтеуір жамандап отырдыңыз. Сендер бізді тікелей ұстап қойды. Қалай аяқталғанда менде нем жоқ, бірақ осының ішінде сендерге рахмет айтып кетейін деп. Сосын бұл ата жол деген қазір білім бұрын жоқ еді, қазір білімі жазылды, ютубта тұр, барлық жерде тұр. Бұның бәрі айтылып жазылып болған, халық оқып жатыр, біліп жатыр.
근데 수입점이 핸드고 카라이 신드로 띠이트 손다. 코다이면 카라이 솔비시에서 띠이트 손다. 카라이. 스벌라이마 니디겐 시약다. 아이노가이 원은 바야 손. 보름 아이벤드로 카라이 솔비시다. 파이컨바다라 카바 카라이 기업다. 신 아사낭낭 고서 그 스포 카라이 카바르 길래. 오늘 카라바이 니디겐 낯세고 있다. 코란다 돌고 있으셈. 감도 니 코란 손 코란다 카르케 이끈시. 수를 11번씩 아약빈 아식 빌드겐 되는. 아바타라 브 아담 보가스민인 그 산하가 그에게 사오가를 거슬리세 님에서 불필요한 알아서 쓰리세 님에서 하루간에 불 일시별 쓰리세 등 소선 다가 아홉 줄에 주장 그런 사였다 맨 신들은 아홉다른가 이곳 신들 이곳 때문에 쓰리스트럼 아홉다른가 바르날 신지는 피르시들도 쓰리음 손다다 올라 남심에 알라 가라사 바스가 되긴 아약발들 수입되면 건데 소위 그심 다불 혹은 샤샤브라고 물고 들으면 소 연다 뭐나 코란도 불기 소리 그 원다 아예 죽대. 민에는 코란도 바르든 코란도 바르든. 소는 아스네 대 아침에 산나이 또 들은 거지 대신데. 로 아스나이 누구 아침 불면 들고 대 미에 맞아. 오늘 자리 다 임칸 대 맞아. 자리 조선 좀 아웃다 그 텔레폰 아스다 이거 USB 탑다. 장아야 또 뭐 또 소선 말. 왜 아니야 뭐 산스 따로 뭐도. 아예 또 아들 뭐 뭐 아예 또 산 넘으로 가. 그건 원이 될 수가 있는데. 그럼 원은 손주장 그릇 세워 두었다. 내 손대 가이터다 먹었다. 그럼 아픈다가 아우가 가봤어. 바스가 근데 누가 사나 수고 원은 아프다. 뭔 캐들들 게 수위 나야 돼. 다시 수위 때 원은 알라가 잘하 잡다. 네맥 손다 알라 다가라 캐들들 게 우리들 수리스트로 보신다. 코다이면 틀리석 보야 되겠는데. 멤들 게 무슨 만들가 코다이면 수리스트로 미리 된. 그런 거야. 오다가나 마스카트 손들 근데 무슨데 또 카이플들 몇 줄가나 했댔다 소소슨 비는 바슨 차이가 니리미 있는 거 아나 어떻게 손다 뭐근 토바스 매니저도 들어간다 가라이다 아다 좀 줄까 자만 입근스 거셋 마스터 볼까 자라이케 나장네 사라이 샤라이 손은 마스터도 뭐 대리게라이 오들고 왜 심즈든 오들하나 아르스다 왔 민 대리게면 있다 이 니스 한 신 대리게 무슨 아마 아르 살랑 무슨 니가 훌단 나이거는 아우스 뭐 요즘 게 아무것도 내려갈 건 왜 내려갈 건 보는 바람 내 미디치나도 임대려도 위대대 위대 볼 대견 피할 볼 대견 소수 그라 일머리긴 그게 자스가 되긴 왜 바야도 오스마르 아프스 카나 틱스르겐 뭔데 비켄데 오브라즈네 보다 수익을 악사 지내겠대 얘도 아흐름 바람 막 나왔어 오난 긴 얘들 하자 한다 자라이 군대미 어떤 데 그리 나이야 내린 뭐 이거 칸셉 보는데 수익 보더라는 게 얘들 아이나 끌때 자 психолог들 아이디 위즈 탈라스트 바야 아이나 끌는데 자 아라흥과 가이다 가이다 수락 거이도 신 가다이 가다슨 위등 위등 손민 알근이 도간다 우르한이 어로고 연도 뭘 신은 이젠 들긴 원막다다 신 기름이 되긴 신 수입 중인데 다 브릭스 쓰일했도 올 그런 그림인들 말하선 올트 와이트 문화 그스는 이인데 문화는 뭐야 자 부드러스미스 악샤관 이는 대우량 비는 시킨 거도 이지 이자가 не умайды, ешкім жазылмайды, бұның бәрі ақшалу. Бірақ мына кісіден халыққа көмектесіп жатырған бұны күт. Хан енді дұрыс бұны күт деді де қойды. Бірақ орындам айтты енді, бұны күт дұрыс деді. Жарайды, сонымен кетсін. Сүйтіп отырған кезде, сос мен айттым. Мен осы ақшаға бұлай кетті енді бұны. Сосын айттым, мен бұлай болсын дедім. Ата жол біз жолымыз дедім. Сұрауын. Біз залымыз миллиардтаған ақшаны алдық дедім. Миллиардтаған ақшаны. Енді бір екі ақ мың. Мыңдаған адамды айтты айтқан, бірақ екі ақ мың сау келеді. Осындай бір ерлі зайыпты болды, күйеуі сол нашаш әккен, сонымен анау әйелі жеті жыл болған біреудің жалғыз баласы. Сон бізге келіп, біз қысқасы төрт жыл жылды, біз оны тонадық дедім. Ана бар ақшасын алып тонадық төрт жыл жылды. Төрт жылдан кейін ол туды, одан кейін тағы ұлты сөйтіп жүргенде жаңағы қыз туды қазір неше болған, бірақ жеті бала туасың деген дедім. Сол бір дедім. Екінші мына павлодардан бір қыз осы 28 жасқа келген алтыншы алтыншы мына сыныптан бастап ауырған екен шешесі сол күйіктен қайтыс болған екен алтыншы жасында сол жынханадан мына неден ауруханадан шығарып ұстап өлейін деп жатыр деген кезде мен соны алдырттым сол алты айда сол аяғынан тұрды қараса мынау бұрынғы алтыншы болды деп онды айттырмады арасынан кеп жарайды дедім енді дедім осы екі ғана адамның осы екеуінің осы екінің денсаулық шыққан қаншаға бағалар едіңдер дедім да нарық болсын енді алдыңнан кейін ата жолын бергенін алғанын деп соны дым тағы сөз бір жіберді сөйтіп отырғанда енді аюлат сөйтіп аюлат бір әйел сөйледі мен сөйлейін деді сол айтты мен қызым жас кезінен үш жасынан бастап құлақ болатын болды деді сонан апармаған жерім жоқ деді
жаңдай апармаған жерім жоқ. Мен психолог қалмат, дәрігер қалмат. Солан тіптен дейді, дәрігер айтты, оны дейді, бұл дейді, жаңды сіздер айтқанда қиял дейді. Әй, үш жасар бала нені ойлап қиялданып дейді да? Енді қаз ол ержет дейді. Ана биге неге беріп, оқуға түсті. Енді билер алдында тағы да құлап алады дейді да? Ана биге қасыр алдында. Сонда ол не жетпей қиялданып жүр. Әлі өз отбасында болған жоқ дейді да? Ненің уайымы дейді да? Барлығы бар деп. Мен осыған түсінбедім деп. Сөйтіп ана жақтан ана сыбырлардан құлағыма тығып тұрады екен де. Бұл біздің тақырып емес деп. Бұл деді ағам. Алыстан көрдің, бұл біздің тақырып емес деді. Көрдің ба? Бұл енді ана отырған ол рухани өлім, бұл біздің тақырып емес. Өйткені бүкіл тақырып бұзайын деп тұр да. Сол ар жақтан басқарып отқандар айтады, бұл болмайды, тоқтат дегендей. Сөйтіп отырғанда Айболат айтты. Айболат осы мен зерттеп жүрген осындай бірақ осы тағдырым жалғанады деп аянмен көрсетті. Онан артық не керек? Бұл ата жол деген зерттеу керек. Бұл рухани байлық қой деп. Онда соны айтты. Мен ойладым бір ең соңғы сөз беретін шығар деп. Соңғы сөзге дайындалып отырмын. Алтыда бірін қысқартты да бірден жатты. Сонымен пенделік аяқталды. Жарайды дедім, анау рахым қойып, егер жазылғың келе ме сенің деп. Келеді деді. Олай болса дедім, ол жанамыз. Мына әуелі бас киім кисін дедім да. Бізбен қарасы дедім. Жоқ деді, адам деген еркін болу керек. Мен бас киім кие алмайын дедім. Онда болып жазылмайсың онда сен. Осылай жүресің онда. Бас киім кие алмайсың онда жүр. Онда өрме онда. Біздің қағидам ұстасаң, сен жазылар едің дедім да. Қанша жылы ауырғың. Ол деген сен оңай қой. Сонымен егер ана жерден біз шығып кеттік, ана кісіге айт сосын, ол өлік ең неден әуле аралап бол. Мен айтам, қаншама Қызылорда мен болдым, халықтың сосын зарлап, ақшасын алып келімдетіп, бірақ бірде бір күн талын қаншама адам, келімдерін, ана балалы болған кәдімгі біраз жасқа келді осылардың бәрі. Ол бар ғой дейді, сөйтсем ана айтты, ол мүмкін емес, ол әулие арқылы бала бермейді, алла береді, алладан сұрау керек деген сияқты осындай рахмақты әңгіме айтылды. Сонымен кетті, сыртқа шығып бара жатқан кезде есік алдында ана кісіге айтты, мен бүгін біздердің үлкен кісі екен. Сіз дедім, қазақтың қарап тұрып бүкіл тарихын, бүкіл дәстүрін жоққа шығардыңыз деп. Бай бөрі деген бай болыпты, бір төрттілігі сай болыпты, бір президентке зар болып, әуелігі атайып, қорасанға қояйып деген қалған ғой деп. Сен сол тарихты не қылып тұрсың? Оны алдың. Сен деді, анау дедің, мынау дедің деп кәдімгі өзіме не қылдың? Жарайды дедім мен. Оны арсып жатамын, сонымен аяқталды. Енді сол енді 27 күні болған түсірілім, 28-дің кешке шығу керек еді. Ол көп болса, оны монтаждау деген ешқандай жоқ. Сол әлі жоқ енді. Бүгін не үшін? 30 ма? 30 келді, әлі жоқ, хабар жоқ. Енді соны хабарласайық деп, ол біздегі жан жақтан телефон не болса көтермейді. Ал қашып жүр білмеймін, не болғанын. Бірақ алдында айтқан, осындай дау болады, жеті түрлі жетесіздік сұрақ қойылады, соған соңынан түкті қояды, бақсылықпен тосу қояды деген. Ол не болды? Енді оны байқан, ана отырған жас болам, Құранды керемет деген, ол да аяқталмай, ақыр топыр тұрып та үшінші өрін сөйлетен бірі жүгіріп, жүгіріп бірдеме не болған. Бірдеме болды айтуы. Соған қарағанда бірдеме болды, білмеймін оны. Маған бір сынақты ұстау дедім, ол хабар келді телефонын, содан жүгірді. Ол не болғанын. Сонымен қазір енді тым тырыс күтіп отырмыз, ал біз қалай болады деп. Енді бұның тағы бір, мен енді осыны жаздым. Осы бүгін кейсің, осындай жағдай болды деп халыққа таныстырайын деп. Сөйтіп қайназар тоқтатып қойды. Енді қайназар тоқтатып білу керек қой, не жағдай? Бірдеме қалып қойды ма, бірдеме артық болды ма деп. Енді оны білейін десем, Айнұр жұмыста, ана жақта Гүлшақар ол да болса да жұмыста өзінің отбасы бар. Сосын адамды болып зорлап, біреу айқайлап, құрынан сұрата алмайсың да, өзің ықылас болу керек. Бүгіндікке кешеден бері Айнұрға 7-8 рет айтқан шығар. Бағам, маған сұрақ керек деп. Ол анау тамақ бар, бала бар, анау бар, мынау бар, қол тимейді мінекей. Көрдің бе осыны? Тағы біраз сұрақтар бар, бір жігіттен бір тұр. Оған не? Соны сұрақ беретін мінекей мынау. Раушан мінекей, Гүлмира жүрген мінекей. Болашақ мынау сендердің осы бенгеретін қарасаң, көбісі қазір жеме жемдеген кезде бәрі қашатта болды. Бостан артық бізге керек жоқ деп. Бұл енді шындық дейлі айтқан тағдырды түзеу, ертең болсын бәрін сұрау бар ғой. Тағы хабар келді, енді дейді, мынау үндің мөр ашылмайды. Мөр ашылмайды, мөрдің сиясы кеткен Құран үнге жалғануға алып деді. Менен соны сұрадым ол қалай, сөйтсем,
қазіргі ауылдан ашылған бүкіл аққулардың, сұңқарлардың мөрсиясы күйбі деген Алланың сөзін азаратты деген. Яғни Құранда бар ғой. Жердегі бар ағаш қалам болып, жеті теңіз сия болып, Алла оны жазатын болса, ешқашан да таусылмайды деген. Алланың сөзі таусылмайды деген. Яғни тек қана Құранға жалғанып қана сөз келеді, болмаса ана отырған өзі көріп келдік, бәрінді тоқтат деген белгі ғой мінекей. Мөрдің сиясы кепті деген сол мінекей. Ағылдан алған қандай болсын, оның сиясы кепті тек қана Құран арқылы болады, болды. Сол үкім түсті мінекей, хабар келді. Ал енді бірақ оны қарап жатқан жоқ, осы біз баяғыда ағылдан мөр алғанбыз деп бір кішкентай шамалы бір сында болса, мен өзіме шабылсам, сіз ағылдан бола алмайсыз дейді. Енді кезіне ғой, сіз ағылдан бола алмайсыз. Мен де айттым ғой, мен де ешкім бола алмаймын. Өйткені Алла тағала менің қолымыз, бармағым жазып берген ғой. Ешкім бір біріндей бола алмайды. Ең сөйтіп оны аржағына алсам, ағыл көзі сонда мөрді өзі тауып өзі салғандай болады да. Ол неге? Ағылдың әруағын оқыған біз тозаққа оны тартамыз. Құдай ағылды ағыл қылды. Біз өзіміз ешқашанда біз кәрімет бола алмаймыз. Бізді Құдай адам қылады. Бізді Құдай осындай нығметті береді. Міне осыны Иса пайғамбар Құран ескертілген ғой. Сендер пайғамбарымыз мені Құдай болмаңдар деген. Құдай болам деп маған осы пайғамбарлықты берген, мен пайғамбар болған Құдай ғой деп ескерткен ғой. Енді қазір енді осы ауылдың қасында болған дүндер ауылдан жақтағы дұрыс жақтан тыныш жатқызбай жатыр да. Ауылдай болмайсың, ауылды кәдімгі өйткен бүйткен дейді. Оны Құдай осындай бізге хикметті береді. Қазақ халқына ауыл себепші қылды мінекей. Бәріміз де осылай қылды мінекей. Әркім өзінің еңбегі бар, оны Құдай өзі береді. Кімге қандай сый беретінін білемін. Осы әңгімемен қазір қалада бір біріменен соғыс басталып жатыр. Мынау өтірік жалған ақпараттар отырып алып, енді мынандай тағы жағдай бар. Бірақ елде мен сырттай бағып жүріп олдым, осы күйеуім кетіп қалды деді. Оған құрбандыққа жаңағы еді, қатын Құран оқылды, аян көріп жатыр. Мен енді білмеймін ғой, бәрі киім, бәрі керемет, осы тақуа ұстадым дейді да. Оны алыстап отырған көрмегеннен кейін сөйтіп жүріп енді бұл неге ондай болмайды? Күйеуін көрсетеді, кейде күйеуі сырты май май болып жүргенін көрсетті. Мен май май болып келді, қап қара болып деп үйіме келді, анау болды, қолының бәрі кір екен деп келді. Сонда көрсетіп жатыр ғой күйеуін. Бірақ күйеуім жоламайды дейді, кетіп қалды менен дейді, бөлек тұрады деп. Сөйтіп сөйтіп бір уақыттарда байқамай ұстап қалды да. Біреуі жазып отыр, мен оқып отырмын ғой. Мен дейді, мен тамыршымын дейді. Алам жұртты дейді осындай алыстан ақ оны сырқат белгісін несін қоя беремін, дем саламын, бүйтем бүйтем деп отыр. Мінекей мінекей. Сөйтсе ол осындай қазіргі Құранға жалғанбай, осындай таза ұстамай өсі жұртты өсіп, мына қуат қозады мен іблістің әскері. Ол іблістің әскері. Егер де әйел адам іблістің әскері сондай жалғанып кетсе, оны әруақтар, оны ана күйеуін өлтіреді, сондықтан әруақтар оны алып кетеді күйеуін. Өйткені күйеуінің артында әруақ тұр ғой. Ана тағдырын құртайын деп тұр да мінекей. Қазір осындай жан көп бар, ғой ешқашан да байы келмейді енді. Мен де соны былай басқаша айттым. Мынау өздері құртып жатсыңдар. Балаларды ұрпаққа бірінші әйелден міне қошақпас. Әйелдер дұрыс болмаса, жаңағы осындай қаралыққа жалғанып алса, ол отбасында ешқашан да берекет болмайды, ол отбасында қауіпті. Мен өз басымда осы сынақтан өттім. Жалғанып кетті деген белгі келді, айтқанға түсінбеді, ақырында қашып кетуге тура келді. Енді қазір мені кінәлағанмен бірақ маған тамақ бере алмай тұрып өздері қалай мені кінәлайды? Маған тамақ бере алмайды. Мысалы сендердің араларыңның ешқайсысының қолын тамақ жей алмаймын. Енді мен тамақ ішіп отырып сонда қалай мен өзі сендердің араларың жаман емес пе? Себебі маған тамақ беретіндер адамдар бар ғой. Жоғары қарай ұмтылу керек та. Олар көбінесе төмен қарай тартады. Неге бұл кісі біздің арамызда келіп тамақ ішпейді? Онда тұрған не бар дейді да ағайындарда. Айтты талай. Сіздікі дұрыс емес дейді. Неге десем? Осындай жерге ағаңның осындай несіне келіп отырып дейді ағаның. Енді ағаң қайсы сөйтіп отыр, неге бір жүзін намаз істемейсің дейді. Маған болмайды деймін, ауыз істей алмаймын енді. Ақырында бір жаңағы жездеміз бар еді, қалып айтады, сіз енді мен ауыз ашырды, мен өзінің ауыз ашырдым бар, сол жақтан барып ауыз ашып келемін десем, неге осы жердім, жұрттың бәрі ауыз ашылады, жоқ мен үйі бар алтын. Сосын айтады да, менің шешем қайтыс болды, інім шешем қайтыс болды. Қанша шақырым бір іштен ауыз деген жоқпын деді. Енді мынау өзің жиенің қайсысы болды. Осында да қарасаң талап ешқандай бәрі намаз деген жоқсың деді. Ол қалай деді да? Сосын енді оған не дейсің? Мен түріне қарап тұрмын да. Бая кім Ыбрайым пайғамбарымыздың Құрандағы есіме түсіп кетті. Жұртқа айтқан мен ауырмын деп.
Мен сендер түсінбейсің, ауырым ғой дедім, кәдімгі. Шынымен осындай ауырға шақпадым. Сендер мен аяудың орнына, сен не істеп тұрсыңдар деп, тұрғандарым бұрт-бұртты кетіп қалып. Соңынан кейін тамақ тұрады, әңгіме айтты. Ойыма қалай оңай құлып кеттім дедім. Міне осындай жағдай, қазір міне осының бәрін түсінетін ең қазір, енді мынандай жағдай бар тағы. Қазір кеше мына құрбандық шалып 50-ден астам қатысты. Бірақ сол 50 адам, енді тілегіміз бір болды ғой. 50 адам құрбандыққа ірі қара шалдық, онан тағыны қойсы Алматыдан шалынды, Қызылордадан шалынды, Қарасайтаның басына барып шалынды, сосын барып тағы да бір құрбандықтың осындай бір жеті баласы бар әйелдің соған деп өйстіп тараттық мінекей бәріне. Өйткені сендерге берген құрбандықтан Алла тағала сауап келіп қалмасын деп. Ол солай болу керек қой. Енді осы қарасаң сол 51 адамның сол тілегінің арасында қазір ата жолының беделі артты. Мінекей кеше мына біз неге бағдарламасының өзі сынақ түсіп тұрғанын ғой. Өйткені бар баланың оның ішінде іліп аралы 10 шақты адам керек қарасаң. Ол 15 бала. Ішінде сол 50-дің ішіндегі ең дұрыс әйтеуір осы қағиданы сақтап жүргені көп болса 10-15 қана болады мінекей. Солардың тілегін Алла тағала қабыл етті. Енді осындай біз 500 болса, 5000 болса, бұл қазақ халқында мынандай жағдай болмас еді да. Біздің тілегіміз қабыл болады тұғы. Себебі неге? Біз бір нәрсеге бір жүйеге келуіміз керек. Яғни бізді мені биікке көтерді ме, менің қасымдағылар биікке көтерді ме, барлық нәрсе сонда тұр ғой енді бұлағы. Соған бір тартылса, соны барып меңгерсек болды ғой бәрін тілегіміз бір болса. Ешкімге біреуге біреу міндеттеп айтқан жоқ та. Міне осыны түсіне алмайды. Біреу мына жаққа тартады, мен кәрематтым деп, анау мен ақылдың қасында жүрдім, мен оны неден өткен, мен атам айтты деп былай жатып, сонда қанша алда 7600 ана ашылған мен ана ара бойынша бөлек ашылып жатыр, 10-15 адам тағы жүрек ашылып жатыр, осылармен ата жолын бүлдіріп жатыр да, соның ішінде іліп аралы болмағаннан кейін ата жолы өрісті қалай өрісті? Ата жолының біздің дұға тілегіміз қалай қабыл болады? Қабыл болмайды, өйткені бізде бірлік жоқ. Кеше ғана осы әйтеуір мынау зауал келе жатыр дегеннен кейін білмеймін 50 шақты адам жиналды. Бірақ айналып келгенде солардың көбісінің ниеттері дұрыс емес те әлі. Сол ақша беріп жатқанда құрбандық жасап жатқанның өзі көзі соны орамал көшеде орамал тартуға ұялатындар. Орамал тарту үйінде тақуа ұстамайды. Я болмаса қызы, я болмаса басқа әйтеуір үйінде қалай болса солай жүреді. Үйінде де осы қағиданы ұстайтындар ғана ниеті дұрыс ата дәстүрменен. Ол тек сенің қызың жаныңа жүретін болса, ал үйіндегі дұрыс ұстанбайтын болса, сен әлі ол ата дәстүрін ұстанған болып естілмейді ол. Сен құдайға сенің яғни тілегің жетпеген кемістік өзіңде тұр. Міне осындай біздің қателіктеріміз. Міне қазіргі халыққа осы айтатын түсіндіретін қазір айтып жатқан анау Назарбаев ішіп қойды, ел билік жемқор болып кетті, осының бәрі мен айтамын ғой дұрыс осылай болу керек деп. Көбісі бұл қалай сонда дейді. Құдай сонда не қазақ халқын осындай азапқа салып қою керек па дейді да. Бұл жерде не халық өзі сұрап алып отыр да. Міне егер де халыққа қазір жеңілдік беріп осы мұнайдың ақшасының бәрі керемет өтетін болса біз мұнан да жаман азамыз. Біздің тілегіміз тіптен қабыл болмайды. Өйткені неге біздің анау алған затымыз бен берген затымыз екеуі айырмашылық болады. Ол неге біз ана дүниеге кірген сайын біздің қамын енді кімнің тілегі қалды? Қазір бізге Гүлмира алып та жаймен кедейшілікке түсті. Бір жағын өте дұрыс анау жоғалтып алып жатыр. Бұрын ана 1000 теңгесін жоғалтып болса, өй деп ана елемейтінен енді 1000 теңгесін жоғалтып еді, ұшылдай ашыды. Жақсы ғой осылай. Себебі енді оның берген анау қыбырған 100 теңгесінің өзіне Құдай бүгін 100 есеге дәрежелеп тұр да. Адам, кедей адамның садақасы. Оған Қиса пайғамбарымыз кезінде мына шіркеудің қасына келгенде қарап отырып айтты мына артындағы жүрген өздерінің елшілері ғой енді сендер дейді шәкірттеріне қарап отырды кім қанша садақа берді екен соны айтқан кім ой пәленше анау артып берді мынау бай келіп ананы беріп кетті деп жарысып айтқан ғой жоқ деп анау жесірге көп берді қайдан ол бар болған 4-5 теңге берді ғой десе аналардың бәрі өзінің артығын берді анау әйел өзінің тапқанын берді алла соның тілегін қабыл етіп кетті мінекей көрдің бе ол қазір халықты осындайға ұстап тұр ғой алла тағала біз қалайды мына кедейлік арқылы мына жоқ демеу керек барымен бөлісу керек барыңды берсең сонда кейін бірақ сені алып қала байытады сол кезде сен қайтадан ұмытасың ол міндетті түрде осындай өзінің заңдылығы бар қазіргі біздің сосын енді неге анау мысықты қарасаң көзінде бөрен бар дейді ғой мына адамда айтады көзіңе шөп салдым мысықтың көзінде шөп тұр ғой бөрен иә бар мысық тілеу иә қарашы
Ен қазір адамдарын қарасам, мына көздерінде сондай шөптір де бүйтеді, бала бұлғанға. Әдден дүниеге беріп кеткен, мейлі керемет дедім. Мен көзін алдан бүйтіп, көзіне бір қарасам, көзінде бұл қамбы не тұрады? Ақшыл ғой бүйтіп. Ол деген сөз көздерінде бөрен тұрған сол кезінде айтқан ғой. Сендердің көздерінде бөрен тұр, әуелі жұрттың көзіндегі шөп даусын өзің көздеріңде бөрен тапсаңдар деп міне. Міне біз сондайға жатып, біз жұртқа сын айтамыз, бірақ өзімізді көрінде бөрен тұрады. Қазір сол сендерге не керек қазір? Адамның бірінші өмір жасы ғой. Үлкен адам өмір жасы ұзақ тұрса, ол тұқымға қалдыратын мейлі. Оң қатын алсын, ана шалдарға қоғын, ана шалдарды қалайды ұзақ жасату керек те. Ол тұқымға қалатын ұрықтың деген кеңістігі ғой, биіктігі. Біз сонымен қазір біз қайта үлкендерді, еркектерді жасына жеткізбей қырып атады әйелдер. Мынандай жағдай болды, мен құдамыз болды соны бір күні. Қарақалпақстанда үлкен қызмет істеген жақсы, кемпір деген пысық еді өзі, керемет. Бір күні қараптан ұрып кемпір қайтыс болып кетті ғой. Сол қап деген барлық соны сөйтсе бір кемпір айтты, мен енді біраз уақыт менің күйеуші жүрдім, мен сау жасауым керек. Ана дүниеге барған деп, мен сол кісіге тием деген ғой. Сөйтсе айқай шығыпты, мен естім, сосын мен араға кірістім, ұрыстым. Сендер ақымақсыңдар, ана кемпірдігі дұрыс. Ана шал енді. Ана шал жарқыманда. Шал енді ана ойнатын болса, ол жалғызсырайды, ол артынан кетіп қалуы мүмкін деп. Соны ақыры не болды? Бір жылда, бір жылға жетер жетпесте шалды артынан келді. Сап-сау жүргенін күйеуде. Сосын тағы біздің бір ағамыз болды. Өз қазір ол 90-ға жақындап қайтыс болды. Әйелі қайтыс болды, өз қызмет істеген. Оның артынан тағы бір әйел алды, ол да қайтыс болды. Ауыр бәрі кем кетеді да, жаман ауырменен. Сөйтіп жүрді, ол неге қалғаннан кейін біреудің 5-6 баласы бар, солайдың соған бар, ана балдардың бәрін ана әйелімен бірге өсіріп, ана жерде сөйтіп қайттан қайтып келді. Енді болды деп үйіне. Қара енді онда бір ән сондай тұрмыз. Бір күні 80-нің үстіне шыққан кезде екеуміз әңгімелесіп отырып, аға дедім да, ана жеңгелерің бәрі сіз өлтіріңіз дедім. Мен де бақам, соған тәп, не айтып отырсың деп, соған шығып кетіп қалдым. Орын шығып кетіп, біраздан кейін бергеш деп шақырып алып, отырып қой. Сен ана қайталап айтшы деп түсіндірші деп. Мен жаңа сосын түсіндіріп бердім. Отырып, я өзімді байқап едім дейді да. Әне. Шынында өзім байқап. Өйткені неге? Еркектерде мына бақсылық қасиет болатын болса, оның ұрығып тұрған ұлында уғой енді әйелге. Әйел соның тазалықпен жүрмейтін болса, әне әйелдегі мына жатыр рагы, мына емше без болсын бәрі еркек, мына егер мықты болса әйелді өлтіреді, әйел мықты болатын болса еркекті өлтіреді, әтеп қыл. Неге? Ал қазір простатит неше түрлі аурудың бәрі еркектерде сол. Ал екеуі тең болса, онда бір жындылық пайда болады да, бір балдары да сондай аласапыран болады. Қазір осындай қазақ халқында ондай жағдай мен енді осы ата жолына келгеннен кейін түсіндім. Біздің тұқымда бақсылық бар екен ғой деп. Сонда бір інім бар еді, ой тіл деген сайрап тұрған. Соған айтсам, сен дейді жұрт деген мәйдалап айтады, сен дүңк өткізесің, осы болмайды деп. Айналайын, алдыңда ертең бір жылдан кейін батпақ тұр ғой, сонан қалай шығасың деп. Мен қалжыңмын неге салған? Сонда не керек? Бір жылдан кейін келін ауырды. Келін етегін жап, шалбар кигізбе, шашын қидырма деп мен қызым айтқандай соны айтамын ғой енді. Болмайды. Сонда не керек? Сол кеңірден көкірек несімен ауылды обырменен. Сонан 5 жыл бармаған жері жоқ. Барлық доғдырлар айтты, біз болмайды, ота жасамаймыз деп. Сонымен үйінде жатып қызы қасынан қолынан ұстап отырып, мама көзің жұмба, келмей қаласың деп маған отырып, маған кетті. Артында 3 баласы қалды мінекей. 40 жасында кетті келіні. Сол енді ол неден болды енді? Соны қазір айтқанда ол сол күйінен болды інімізден. Анандай етегін ашып жүргеннен кейін ол ана ұртты құртын ұрып деген ол ғой енді. Бұлды қазір біз медицинаның заңын қазір уақытта осы ғылымды біз ашуымыз керек. Оны жасыруымыз. Осыны болып отыр. Керісінше енді еркекті тазарту арқылы әйелдің ауруын жазуға болады. Әйел тазарту арқылы еркектің ана жындықтарын ауруынан жазуға болады. Қазір сенің мысалы күйеуіңде бел қуатын жоғалтқан оған сенің бөлесің бар міне. Етекті қуатты жоғалтып алған. Енді қалай етекті қуатын пайда болады? Ертең сенің күйеуіңде өзінен өзі жазуға болады. Бір-бірін деп. Біз сол осыны осы ортаны ұстата алмаймыз да. Әйелін дұрыс түсіндірсең күйеуі былай тұрады, күйеуін дұрыстасаң әйел былай тұрады. Бұл екі жарты бір бүтін ғой. Ешқашан да Алла тағала тең қуатты жаратпаған бір-бірімен. Бұл жағдай қазір осы қазірет болып қазақ халқына келді мінекей. Бұның бәрін қазір енді ашық айта, мен кезінде айта бастап едім, көбісі қашып кетті. Мана кісі не айтып отыр, бауыз айтып отыр деп.
Ай, лай, мунанды жаман, қана сайттан айтып адыр, қызында баламды көріп адыр, неже дедіні. Оны кәрізді қорқық, оны сақтансын сақтайын деген ол. Кәрізді осы жаман түсіндіріңіз керек. Сондықтан да жағы, папаның өмір жасы ұзын ұзақ болдың дедің ба, ол әйтеуір аянмен ескертеді, бір себеп қылар. Қазір енді ата жолында көрдім да, көп әйелдер бар, таза, осы көбісі сондай сауап жасағысы келеді, соған келе жатыр, бірақ біздің әлі бұл жүйе жоқ тұрсын. Қалыптаспай жатыр да. Бұрында ешқашанда жесір болмаған, жетім болмаған, осының бәрі неге тұр? Ол айналып келгенде адам өмірге талай рет келеді, біз ана жандық жіпті, ұрықтық жіпті із болмауымыз керек. Бірақ осының бәрін қазір жоғалтып алдық. Әдеп кезде осы бұрын сайттарда менің ең бір түртетін сөзім шайтан еді. Біреуге шайтан десем көтеріліп алып кетеді, сен шайтан деп айттың, анаудан шайтаның бар десем болды, қырған болатындығын. Сосын қатын деген сөз еді. Қатын деп анаға бірақ айтып қалдың ба, жазып қалдың ба, ол тұрған бүкіл екі жауап болатындығын. Міне осыдан 3-4 жыл бұрын ол деген соғыс деген. Сосын тоқал деген сөз соғыс еді. Мінекей. Осының бәрін Бағдатта біледі ғой, бір кісілердің қатын деген сөзін қаншама ашуланатын. Бағдат екеуміз зорға соны әйтеуір түсіндіретін деп содан кейін қазір деген оның бәрі жұрт түсінді. Ол деген киелі сөз екен ғой. Бұрын аталарымыз оған бұл қатын болу деген келін келін ол деген үлкен дәрже деген уақытқа келеміз мінекей. Бәйбіше деген сөз ол деген құрмет. Сарғарым бәйбіше деген. Бірақ осылардың бәрі сөздің біз сөзде не бар? Сөзде сиқыр бар. Кез келген сөзі сиқыр айналдыруға. Мен мына қара магияны бүкіл нені зерттеп жүрмін. Мен соған не болдым. Ана сөйтсе басқа үн салады екен сөзге. Мен оны гипноз деген өзінде ана сенің үніңде бақсылық болса кез келген сөз сиқыр айналдырасың да. Ана теріс қыл. Ана ұғымын өзгертесің. Құранды да сондай. Қазір Құранның сөздерінде сиқыр қыл да қазір соғысып жатыр Құранды. Құран соғымен Құран арқылы соғысып жатыр қазір. Адамдар қырып жатыр. Кез келген сөзді сиқыр болады. Сондықтан негізде алтыда шерк серк деген сөзге сиқыр салып көзіп жүрді да үнді. Болды, қазір шерк серк десе бәрі шошып кетеді. Оның екен шаруасы жоқ та, бірақ анау айтты дегенше бітті ол шалқасынан түседі. Кез келген сөзді сиқыр. Сондықтан абай атамыздың сөз түзелді, елін сен түзел деген мына әрбір заман сайын сөзді түзеп отыру осы даналардың, үлкендердің, ақсақалдардың, осы әжелердің ісі болды. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқтың осы сөзіне қояды. Сөз іздеуге мінекей. Біздің қазір сөзіміз тұрмын. Кез келген сөзді сиқыр айналдырып алғанбыз да. Біз қазақ мемлекеті зайырлымыз дедік та, зайыр деген сөзге анадай ұғымдырды. Бір салып жіберді, өтірік ұғымдарды, ол сиқыр сөзді ұшады. Енді нұрлы жол, нұрлы вокзал дегенменен алтыда құдайдың нұры дегенді ешкім түсінбейді. Кәдімгі нұр десе, біз ана вокзал есімізге түседі. Біз ана елбасымыздың айтқан анау жол есімізге түседі. Болды ғой, сиқыр деген сөз ғой, сенің ойыңды ұрлап алды деген, қазыққа байлап алды деген. Қазір енді тағынандай, мынандай бар. Мынау бізге жетесіздерге жалпы көбісін жетесіз біз. Мына орыстың ділі төмен, орыстың сөзімен оңай түсіндіресің. Қазақтың сөзімен көбісімен сөзім ұйықтап кетеді. Енді қара орыстың сөзімен. Иман деген сөз, қалай аударылады? Айтыңдаршы иман деген сөз. Иман орысша қалай аударылады? Вера. Ау. Вера деген ол сенім. Сенім. Мінекей, иман деген сөз духовность дейді. Духовность. Енді қазір айтып иман келтіру керек. Духовность дейді. Онда иманда дін болмайды. Міне, иманда дін деген болмайды. Онда ислам, онда христиан, онда дін. Иман адамдық қой, духовность. Сенім духовность мінекей. Сондықтан егер де адамда иман болмаса, оны дінді меңгерткенмен ба, сенім бергенмен, оның бәрі ақымақтық болады. Енді қазір осы мына біздің ел бектің бәрін анау біздің дәстүрлі дін деген бәрін алып тастап та, бірақ духовность деген ой керек та оны. Міне, духовность иман. Біз қазақша айтқанда иман адамдық қалып сақтау керек. Онда сен қандай дінді ұстаның оның бәрі біз адам қалпын сақтау духовность деген. Міне осыны. Енді оның тағы не бар? Енді не бар мына? Адамның біз ұлттық бұна дәстүріміз, неміздің бәрі, олық не деп айтады орысша? Оңай. Ау? Традиция. Ау? Традиция. Жоқ, традициядың бұл соны қанашы? Нрав дейді. Нрав. Әр адамның өзінің күрінде мен осы сол ата дәстүрінен алып ұстанған мой, своей нравым дейді. Мен өзім қызметіме, жасыма қанды, жасына қарай әрінде нрав болу керек. Міне. Ол нрав дейді міне, нравственность дейді міне.
Қана қараша орысшаны қоңай сөйлесін да. Енді айналып келген кезде, енді жаңа сенім дегенің ол вера. Сен кімге сенім келеді? Енді сенде сол өзіңнің духовный иманың болса, енді сенде мына нрав, сой нравный өзің мінезің, өзің ұстаның болса, енді ар жағында сенім деген түкіде тұрмайды да, сен амал жоқ, сен алғанда ата бабаң сенгеніне сенесің да? Сенім сонан шығады. Енді қарасаң сол орысша аударсаң, оп оңай табылады да. Мен осы телевизордан айтайын десем, маған ешкім айтармайды. Тұр ғой оп оңай біздің. Духовность, нравственность, сонан кейін бір сенім. Енді сенімнің тағы да бір несі бар. Ал айтыңдаршы қазақша. Ұғым бар. Әр сөз, әр нәрсені жұп парымен жараттым деген. Сондықтан ойланған кезде не нәрсені жұп іздеу керек та. Мына сөздің жұбы болу керек. Оның пары бар ғой деп. Сенімді не дейді ал? Наным дейді. Ол былайша нанымен бәрін бұрысын. Сенім табыңдаршы ал. Білмейсіңдер енді көрдіңдер ма? Сөйтіп жүріп айтасыңдар, біз ата жолында керемет тұрмыз. Ата жолында жолдың берілген, біздің өзіміз мерген. Сен не оқып жатсыңдар сен? Осылардың бәрі сол кезінде жазылды. Оқыған жоқсыңдар, білмейсіңдер. Сенім деген не ол? Мен осыны жаздым мінекей. Енді қазақша бар. Қазақша оның несі бар. Мысалы, духовность деген ол қазақ тілінде айтқан қажырлық дейді. Адам қажырлығы. Бізде қажырлық жоғалып кетсе, өзі духовность, иман жоғалады. Иман деген сол қажырлықпен байланысты мінекей. Енді сенім дегенің өзі сүйіспеншілік. Сен сүйгеніңге ғана сенесің. Сүймейтін жатқа сенесің ба? Мен отырып қарайым. Сен нені жақсы көрсең, сүйсең, соған сенесің ғой енді. Сүйіспеншілік қой мінекей, сенім деген. Міне ол Мұхаммед айналып келді. Махаббат тұрады да. Сенім деген махаббаттан сонда Мұхаммед пайғамбарымызды кезінде сенімді деп атарған. Әмин деп. Бұрма, оны бірінен бірін тоты. Сенім деген сүйіспеншілік. Сонда біздің қазір сүйіспеншілігіміз имам ағзам болып отыр ол басқа. Біз ата-анамыз, біздің дәстүріміз біздің. Енді сенімді айтып көрсе, сенімің не сенім? Сүйгенің не? Кімді сүйесің десем, сен дейді анау тұрады, кімдер бар, нақшбандилер бар, бұл басқа біреуді сүйеді. Аналар басқа, біз әке-шешемізді сүймегеннен кейін ол қайдан болады? Сен әуелі өзің ата-анаңды, әке-шешеңді, дәстүріңді сүю керек қой деген. Міне соған келіп тірелетін деген. Міне сондай мына сөз арқылы сөзді сиқыр бар деген осы міне. Сөзді мен қазір басқаша енді сиқырын алып тастап отырмын да қарапайым. Ана сиқырдың бәрін алып тастап еді, қарапайым болып шыға бастады. Абай атамыз осылай түсіндірген де, 72 мінезді осылай түсіндірген. Енді алыңыз ақиқат дейді, інжіл ақиқат. Ал ақиқаттың енді баламасы не? Ол да бар ғой. Ақиқаттың, а? Ол шындық деген ол, біз айтамыз шындық деген, шындық деген белгісіз зат та? Шындық деген ертегі болып кетеді. Шындықты Құдай өзі ғана шындыққа шығарады да. Шындық Құдайдан сен аяныңды алдың. Сен ана ол, сен Құранның бәрі шындық. Бірақ оны Құран ішінде қарасаң ертегі сияқты да. Оның қайсысы ол қай уақытта орындалады. Құдай өзі біледі. Шындықты шынға айналдырады дейді. Сондықтан мына шындық дегенді мен шындық айттым дегенді, ертегі айттым дегенмен бірдей да. Шын қазір мен сол, мен шындықты айтып жүрмін. Бірақ ертегі айтып жүрмін де, қойшы жаным көп мылжыңдайды екен дейді да. Шындық сосын да. Бірақ ол шындықта не жоқ? Шындықтың артында Құдай ғана оның егесі шындықтың. Міне біз осы жағын білмейміз да. Құдай, егер де мені көрдің ба, аян кейде айтамын мінекей, ниет, бұзбаңдар ниетті, Құдайға тәуекел қыл деп. Саған шындықты көрсетті ма, егер сен сол шындыққа күдіктенсең, ол болмайды. Құдай қарап тұрады, өйткені сенің әлі сенімің бекімеген. Сен Құдайға деген сүйіспеншілігің жоғалтып толық емес дейді. Міне біз қарамызды көрсетеді аянменен, басқа көрсетеді, біз соған біраз уақыттан рас бергенде күмән келтіреміз. Қазір шындық айтылып жатыр ғой, мынандай апат болады, мынау болады деп. Мен қарамаймын жарайды. Енді сол неге болмады деп мен кінәлаған болып, Құдай өзі біледі оны болдыратын. Құдайдың ісі ғой, мен Құдай ісіне қалай мен? Маған хабар келді, мен соны жариялауым керек. Қазір енді Қызылордадан айтты ғой, жаңа жылда мына қаңтар, январь деген дүкендердің бәрі есіктері ашылмай қалады деп отыр. Петербургта от шашудан апат болады деп отыр. Мына есілдің несіне балықтың жайын балықтар мұздың бетіне қарай шығады деп отыр. Оның бәрі жердің асты дүмпіп жатыр. Ана балықтар қашады жердің. Ана тереңге кету керек қой. Мысалында керінше олар сол анадан қашып бетіне мұзға қатып қалып жатыр. Қазір Оралда болып жатыр. Анау ар жағында Маңғыстау жақта балықтың қатып жатқан бұл неден? Бұл сұраса халықтың несібесінің жоқ тарылуы екен. Халықтың несібесі қалай тарылды десе, біздер барған жерде мына әйелдер шалбармен барады. Қалай осы солай еркектер жалаңбас жүреді. Сөйтіп Құран оқып мына халықтың несібесін тарып отыр. Міне
Karanga, aşık karşılıkka, alatağılı balıkların osunu közgeti var. Biz onu tüsünbeyimiz, onun şındık koy bol. Bırak onun şındık, yendi, onun şındıkta arı-ğıray tüsünetim bizde, jüreğimizde oğan jartısı jok, joğalıp kettin. Eğer jüreğimizde olsa şından nok, rasekena ol, Kudaydan kelse, ol nok, ol rasau dep, senim kerek koy. Biz onday senim jok, mineki. Senim jok bolsa da, senispesim jok. Eğer de ayı men erke birbirine senim kerek de, ol senim kerek, birbirine süyü kerek degen o, айтқанда. Егер бірін-бірін жақсы көріп сүймесе, онда сенім де болмайды. Сенім болмаса, оттың басы бұзалады мінекей.